Оралдағы достық үйінде облысымызда тұңғыш рет өңір еріктілерінің шақырылымы өткізілді. Жастар ұйымдарының арасында тәжірибе алмасуға алаң қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған шараға облыс аудандарынан волонтерлер көптеп шақырылды. Мемлекеттік жастар саясатындағы еріктілермен жұмыс жөніндегі жаңа тәсілдермен таныстыру мақсатында ұйымдастырылған шара семинар тренинг ретінде өткізілді. Мақсаты ашық пікір алмасып, жастар ұйымдарының шығармашылық бастамаларын қолдау. Жүзге тарта белсенді жас қатыстырылған бұл тұңғыш шақырылым бірнеше топта жүзеге асырылды. Алуан түрлі тақырыптарға негізделген семинар тренингтер белсенді жастардың қабілеттілігін арттыра түспек. Шарада қатысушылардың ой-өрісін дамыта түсу мақсатында шахмат, дойбы, домино, тоғызқұмалақ сынды спорт ойындарынан сайыс өткізілді. Бір-бірлерінің тәжірибемен алмасып, біздер білетінімізді олар өздерінің өнеріне апарып, олардың білетінімізді біздер өзімізге қалдырып, жалпы осы алған тәжірибемізді осыда қалдырмай, жалпы өзіміздің өнерімізге ары қарай дамыту болып табылады.